Армысыз арнамыздың аяулы көрермендері, өздеріңізбен бірге әр шаңырақтың қызық қуанышына ортақ болып, шын жүректен шыққан ақ жарма тілектерді жеткізетін сазды сәлем, Бурабай әуендері құттықтау бағдарламасы. Добрый вечер, уважаемые телезрители! В эфире музыкально-поздравительная программа «Сазды сәлем, Бурабай әуендері». Ее ведущий я, Альмира Сатыбаева, и моя соведущая готова разделить радостные моменты вашей семьи, Жансая Каимхан. Уважаемые телезрители, обратившись к нам, вы можете поздравить своих родных, близких, друзей и коллег, обратившись к нам по адресу Порт Кокштау, улица Мактай Сагдиева, 19. Қызғалдықтай жайнай берсін өмірің, судай толып көтерілсін көңілің. Еш қашанда көңіліңді кір шалмай, бақытты да ұзақ болсын өміріңде келе, жылына бір рет келетін мерейлі мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Әрдайым көңілдеріңіз жадыраңқы, өмірлеріңіз нұрға тола берсін. Осындай әдемі тілектерді жеткізе отырып, бүгінгі туған күн иелерінің құрметіне мына бір әсем әуенді жолдаймыз. Қабыл алыңыздар. Телеканал Кокшы поздравляет всех именинников с днем рождения. Ваш лучший день хотим пожелать самого лучшего, чтобы в жизни было как можно больше хороших эмоций, приятных моментов и постоянного круговорота позитивных событий, чтобы окружали только любимые, родные и дорогие сердцу люди. Чтобы во всем сопутствовал успех и везение, уважаемые именинники, примите музыкальный подарок от телеканала Кокшы. Жайғауында
Берегите своих детей и в зашалости не ругайте. Зло своих неудачных дней никогда на них не срывайте. Не сердитесь на них всерьез, даже если они провинились. Ничего не дороже слез, что с ресничек родных схватились. Если валит усталость ног, совладеть с ней нету мочи. Но к вам подойдет сынок или ручки протянет дочка, обнимите покрепче их. Детскую ласку дорожите. Это счастье короткий миг. Будьте счастливыми, подпишите. Бала өмірдің мәні отбасының шаттығы шаңырақтың дерекесі мен сәні. Шүретіп дүне есігін ашқан сәттен әр бір жанның көңілін жадыратып, жүзіне күлкі селайды қыран болып самғап, алыстарды көздеп бейіктерді бағындыратын алталаштың абыройын асқақтатар азамат пен азаматша болсын дей отырып, тәуелсіз елдің тал бесініне тербетіліп өмірге келген жас нәрестенің саны қанша екен? Бұл сауалымыздың жауабын мамандардан сұрап білейік. Дәл қазір облыстық перинаталдық орталықтың мамандары бізбен тікелей байланысқа шығып отыр. Сәлеметсіз бе, Сәлем Асылбекқызы? Біз сізді тыңдап тұрмыз. Өткен тәулікте қанша сәби жарық дүние есігін ашты? Сәлеметсіздер ме? Алдыңғы тәулікте перинаталдық орталықта 9 сәби дүниеге келді. 6 қыз бала, 3 ер бала. Ата-аналардың қуаныштары құтты болсын. Дүниеге сыр етіп келген сәбилер келешекте қырандай алғыр, сұңқардай өр, арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қасқырдай өжет болып өсіп, елінің арқасы жерге жетіп, азаматтары болсын. Василия Салбековна, мы благодарим вас за такую приятную новость. Мы поздравляем семьи, у которых сегодня произошло пополнение. Желаем, чтобы ваш ребенок был здоров, улыбчив, не капризен. Пусть ночи будут спокойными, а дни переполняются удивительными и по-новому интересными событиями. Развивайтесь, подрастайте, познавайте, веселитесь, радуйтесь каждому дню. Счастья вам, благополучия, терпения и огромной любви. Примите музыкальный подарок от телеканала «Кокше». Өмірде ырысын тоналтпаған, намысын жоғалтпаған жандар ғана жеңіске жетеді. Арлы, адал азамат бол, мұрагерім. Алладан кейінгі шеберім, жан әке жан жүрегім. Самғасам күш қуат демеуім, сүрінсем тәрегім. Қалдырмас аязға ызғарға, алыбым масқар тауым. Жан әке қасында сіз барда, арайлы әр таңым. Әр қашанда бейіп көретін мен басқадан. Менің әкем, менің әкем, ең жақ әкем, менің әкем, ең жақса да. Қасиет киенің шыңына арнадым алғыс тағзым. Еш мектеп жет алмас құнына ең мықты ұстазым. Аңсайды ұлына әреке жоқ бақ қонғанын. Жетеді мен үшін жан әке сөзді ақ болғаным. Әр қашанда бейік көретін мен басқада. Менің әке, менің әке, жанда бейік көретін мен басқадан.
қайсарлығыңыз маған дарыған. Мен сол үшін өмірінен күресуді, жеңілмеуді өзіңізден түйрендім. Солдат – это не только гордость всей семьи, но и надежная защита в любой ситуации. Служба в армии для каждого юноши – нелегкое испытание, которое нужно пройти с достоинством, честью, силой и смелостью, упорством. Поэтому желаем вам быть достойными военнослужащими, терпения вам, сил и крепкого здоровья. Ведь оно как никогда вам пригодится именно в армии. Көкбайрақ арайланған ақ таңымыз, жігіттің сынға түскен сұлтанымыз. Дұшпанға қатал болған досқа берік, жау жүрек бауыр жанның ұрпағымыз. Келесі кезекте Алтылаштың аманатын арқалаған Көкшетау қаласының 55-10 әскери бөлімінің сарбазары өздерінің атанасына, туған достарына жалынды сәлем жолдайды. Я рядовой Дычкаев, прибыл в воинскую часть 55-10 город Көкшетау, с города Костанай. Хотел бы передать привет всем своим родным, близким, маме. Хотел бы пожелать здоровья, счастья всем. Дәл осындай рухты сарбазларымыздың жылы лебізіне ортақтаса отырып, олардың туған туыстарына мына бір сазда өнді жолдаймыз. Қабыл алыңыздар.
На этом наша музыкально-поздравительная программа «Созды Салим Бурабай Индира» подошла к концу. Мы напоминаем, вы можете выразить слова благодарности и поздравить родных и близких в эфире музыкально-поздравительной программы «Созды Салим Бурабай Индира», обратившись к нам по адресу город Кокшетау, улица Мактай Сагдиева, 19. До новых встреч в эфире! Әрбір күннен жақсылық күткен ағайын, біз осымен бүгінгі құттықтаулар легін аяқтаймыз. Жақындарыңызды біздің бағдарламамен бірге қуантуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Өздеріңізбен бірге болған мен Жансая Қайымхан және менің әріптесім Альмира Сатыбаева.